Я чемпиондарым заман болсын, қадырлы көрермен. Бүгін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынның соңғы күні студиямызда қонақта Құсбегілер Сұлтан Серік Есентаев және Аяжан Даниярқызы келіп отыр. Қош келдіңіздер, қайырлы таң. Енді сіздер осы бойы этноауылдан келіп үлгеріп отырсыздар ғой. Алматы қаласынан осы дүниежүзілік көшпенділер ойынын көру үшін арнайы келдіңіздер. Жалпы сайыс ұнап жатыр ма? Биыл енді көшпенділер ойындарының бағдарламасына Құсбегілік бірінші рет қосылды ғой. Көңілдеріңізден шығып жатыр ма? Я керемет, жақсы деңгейде өтіп жатыр Құсбегілік өнер. Енді ол бір осындай дамығанның өзі бізге деген бір әсері керемет болып жатыр қазір. Сол жақсы, халық көрермендер өте көп. Мынау көкпар, жаңағы садақ ату өнеріндегілер сияқты сондай адамдар кеше көрермен көп жиналып, бір сондай қуанып қалды. Иә, ұлттық спорт, ұлттық өнерге деген мынау қолдау, жанашырлық бір ерекше байқалып жатқан сияқты, иә, оза осы доданың елімізде өтіп жатқанының әсері де шығар. Енді қадірлі көрермен, өздеріңізге Аяжан Даниярқызын тағы бір мәрте таныстырып өтейік. Аяжан біздің Құсбегі қызымыздың жалғыз деп айтуға болатын шығар, иә, еліміздегі жалғыз Құсбегі қыз. Қазір енді заңды сұрақ тууы мүмкін, өйткені Құсбегі сайысына осы көшпенділер додасында қатысып жатқан 42 Құсбегі әлемнің 10 елінен келген, оның ішінде ел намысын 9 жігіт қорғап жатыр. Ал енді Аяжан неге қатыспады деген заңды сұрақ туады, өзіңіз жауап беріп өтсеңіз. Мен енді бізде чемпионат болады, республикалық сол чемпионаттан орын алған, ол бізде чемпионат жылына бірақ рет өтеді. Сол өткен чемпионаттан орын алған спортшылар ғана бізде ұлттық құрамаға кіреді. Өзім чемпионатқа әлі қатыса алмадым, себебі жасым жетпей қалды, көрген боларсыздар. Бұйыртса осы жылы тағы да чемпионатқа қатысып, сол кезде ұлттық құрамаға кіріп, бұйыртса ендігі дүниежүзілік көшпенділер ойына қатысам деген ойым бар. Яғни 2026 жылы Қырғызстанда өтетін дүниежүзілік көшпенділер ойында сізді көреміз. Алла бұйыртса, соған ниеттеніп отырмыз енді. Енді Аяжан, жалпы мынау қыздардың құсбегілікпен айналысуын енді біз ерекше көретініміз, қадір тұтатынымыз анық. Енді өзіңізбен жақынырақ таныссақ, сіз қазір студентсіз, иә? Қателеспесе мамандығыңыз болашақ IT. Енді жалпы осы мамандығыңызбен ары қарай жұмыс істейсіз бе? Сол сұраққа жауап беріп, кейін Құсбегілікке бірыңғай көшеміз. Қазіргі мен мамандығым IT. Болашақта, білмеймін, екеуінде екі жақтап алып жүруге тырысам, себебі Құсбегілікті жаным сүйіп қалды. Құсбегі болу үшін құспен ауыру керек деген бізде бір сөз бар өзара. Сол сөзбен келсем, уже құс көрсем, соған тартып тұрады, білмеймін, бүгін көреміз. Енді осы жерде бапкеріңіз Сұлтан Сері мырзаға сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы Аяжан сізге келген уақытта кастингтен өткенде садақшы болып келді. Садақшы болып жүрген Аяжанның Құсбегілікке ебі бір барын қалай, қайдан байқадыңыз? Енді арасында мен өзім жаңағы екеуміз сол садақ атуға шығады, жаңағы тағы бір қарындасымыз болған Алина деген. Ол енді қазір тұрмыс құратын жасқа келіп сол жаққа қарай бағытталды. Сол арасында ұстай тұр, жаңағыдай мен құсым шақырып алайын, маған жіберіп берші құсымды деген сияқты. Солай-солай жүріп барып ұстай тұр. Содан уже ептілігін байқап, өзінің қызығушылығы оянып, ағай жаңағыдай мен де ұшырып көрсем, үйренсем деген қызығушылығы болды. Содан бастап бір 3 жылдай уақыт өтті. Аллаға шүкір, жақсы. Біраз жетістіктері бар, біраз турнирлердің, жарыстардың салбурындарға қатысып, үздік көрініп жүр. Аяжан, енді құстарыңызбен таныстырсаңыз, бүркіттеріңіздің аты не? Естуімше екі құс ұстап отыр екенсіз, өзіңіздің жеке. Өзімнің жеке, қазір екі құсым бар. Алтын және Арын есімді. Алтын құсымның жасы 3-ке толады, Арыным 6-да. Енді үлкен жыртқыш құстың мынау алпамсадай денесін, оның ауыр салмағын, нәзік білегіңіз ұстап-ұстап бүгінде шыныққан шығар. Бірақ дегенмен осы Арын мен Алтынның салмағы қанша? Оған бір білек керек сияқты. Жүрек те керек. Білек те, жүрек те керек. Алтыным Арыныма қарағанда кішкене кішірек болып келеді, салмағы да кішкентай. Орташа бір 5 келі болатын шығар, ал Арыным 6 келеге келіп қалды. Ал сіз кіммен, қай құсты алып келіп отырсыз, Алтын әлде Арын? Бүгін қасымдағы Алтыным, өзімнің түз құраным, алғашқы жаныма жақын, жүрегіме жылы деп айтайын. Көріп тұрғандарыңызда кішкене түсі де қоңырқай болып келеді, себебі түз құраны. Енді біз бүркіттің
ерекшеліктері туралы айтайықшы, я жалпы бұның жасының нешеде екенін қалай анықтауға болады? Көріп тұрғандарыңыз. Бүркітті көрсетіп отырып айтсаңыз. Көріп тұрғандарыңыздай, мұнда құйрық қанаты бар бізде. Бүркіттердің осы құйрық қанатында қара және ақ жолақтары бар. Осы қарасы үлкейген сайын, ағы қысқарады, сол кезде бүркіттің жасы үлкен деген мағынаны білдіреді. Солай бізде құсбегілер бүркіттің жасын анықтайды. Ал енді дене тұрқына қатысты айтып өтсеңіздер, мынау тырнақтарының өзінің әр атауы бар екен, иә? Сосын қалай аталады әр тырнақтың? Бізде мында бүркіттің төрт тырнағы бар. Ең біріншісі тегеурін. Жембасар. Тегеурін, жембасар, сығым және әлім. Әр қайсының орындайтын функциясы бар. Бізде тегеурін алыстан келген кезде жембасар екеуі аңды ұстауға шығады ғой, аң аулауға. Сол кезде жембасар мен тегеурін екеуі ұштасып келіп, жемді ұстауға ыңғайлы болып келеді. Сығым дегеніміз жем еркіне бой бермей жатқан кезінде осылай сығып алатындай, және де ілім қатты жылдамдықпен ұшып келе жатқан кезінде аңын іліп алып кететіндей. Қазақ сонда бүркіттің қыран құстың тырнағына да атау берген ғой, иә? Иә. Енді Аяжан, мынаны айтайықшы, жалпы біз бүркітті қыран құсты айтамыз ғой, мынау қайсарлықтың, ерліктің, еркіндіктің символы дейміз, иә? Ал енді адам адамнан емес, адам тіпті құстан қандай үлгі алуға болады? Жалпы қыранмен дос болғанда адамға қандай қасиеті жұғады? Менің ойымша ең біріншісі ол сабырлы болу. Себебі білетін боласыздар, бізде бүркіттер өштесіп қалады адамдарға бірден, жаман көзқарас болып қалатын болса. Сондықтан ең бірінші оларға баламыз сияқты шын жүрекпен, шын махаббатпен қараймыз. Сол. Енді бүркітті айтады ғой, мынау кекшіл, бірбеткей мінезі тік келеді деп. Жалпы мінездері қаншалықты құбылып тұрады? Тіпті бұл жаңағы итке болмаса басқа аң түрлеріне, жаңа қарағандай жануарға қарағандай зекіп сөйлей алмайсың, сәл түртіп қалсаң өмір бақи ол есінде қалып кек ұстауы мүмкін дейді. Қаншалықты рас? Дұрыс айтасыз. Бұл рас дүние. Негізі өзіміздің құсбегілердің арасында да сондай кек сақтап қалған бүркіттер бар, өзінің қожайына да бармай қоятын сондай кездерде болады көптеген. Яғни айтқанын тыңдап отырып айтқаныңызды істетесіз. Yeah. Жалпы қыздардың өмірлік философиясы да сол ғой. Үндемей жүріп көндіру ғой біздікі. Олай болса, Аяжан, енді уақыт жағы шектеулі болып қалды. Енді сіздер осы бізге этноауылдан жетем дегенше біраз уақыт өтіп кетті. Көп рахмет, алдағы күндерге жеңіспен жетістік тілейміз. Қазақтың ұлт өнерін өлтірмей ары қарай дамытып, бүгінгі мұрагері болып жүре беріңіздер. Көп рахмет.